Алло, айым. Иә, Махамбет. Болсаңшы енді. 10 минуттан кейін шығу керекпін. Міне, келіп қалдым. Кесіз болмайсың, сәл болғанда кешігіп қалатын ең. Оф, Махамбет. Айт, не болды? Үнемі осылай жұмбақтайсың да жүресің. Қайда жол тартпақшысың өзің? Шырайлы Шымкент қаласынан не үшін дейсің ғой? Кім боламын бағдарламасының кезекті тақырыбына арқау болатын South Texeline KZ тоқыма өнеркәсібіне жол тарттым. Демек, келесі тақырыбымыз тоқымашы мамандығына арналмақ деген кеп тұр ғой, иә? Иә. Махамбет-ау, осы сен менімен кеңеспей, бәрін өзің шешуді қашан қоясың? Осы Алматы қаласында түсіруге болмас па еді? Болмайды деді. Негізі ренжімейін, жалпы қазір елімізде тоқыма өнеркәсібінің негізгі шоғырланған жері ол Шымкент қаласы. Ал менші, мені қалдырып кетпекпісің? Сөйтеймін төргілет, бірақ саған да жұмыс бар. Сен Алматы технологиялық университетіне барып, тоқыма өнеркәсіп мамандығына оқып жатқан студенттердің жай-күйімен танысып айтасың. Жарайды. Мойыма, мен тез оралам. Сәлем достар, эфирде кім боламын бағдарламасы. Мұнда біз сан түрлі мамандыққа саяхат жасайтын боламыз. Ал біздің бүгінгі бағдарламамыз тоқымашы мамандығына арналмақ. Уақытта таяп қалған сияқты, мен онда кеттім. Жол болсын. Мен тұрған кәсіпорын South Texeline KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестік деп аталады. Кәсіпорын жылына 8000 тоннаға дейін мақта талшығын өңдей алады. Мен тұрған цех жіп иіру өндірісінің басы, яғни мұнда мақта араластырылып, шаң мен өзге де қоқыстан тазартылады. Мәселен, мамандардың айтуынша, мақта салмағының 6-7% шаңнан тұрады екен. Мемлекетіміздегі текстиль өнеркәсібі үшін жүн негізгі шикізат болып табылады. Дүниежүзілік текстиль талшығының өндірісі құрамында жүн мөлшері 5%-дан астам болу керек. Ал одан жасалған дайын бұйымдардың көлемі бағасынан 15 есе көп, және де ол тек қажетті тауарларды жасауға арналады. Талшықтың барлық түрлерінен текстиль бұйымдарын жасамас бұрын алдымен алғашқы өңдеу мен дайындықтан өтуі қажет. Жүнді алғаш өңдеу технологиясының проблемалары жаңа техника мен үнемді өндіріс технологиясының өзара байланысы негізінде түсіндіріледі. Ал енді құрметті достар, мамандықтың қыр-сырына толықтай үңілу үшін осы мамандықтың иесі иіру цехының бастығы Бақытжан Зауытбекқызын сөзге тартайық. Саламатсыз ба, Бақытжан Зауытбекқызы? Саламатсыз ба. Жалпы осы мамандық туралы, тоқыма өнеркәсібі мамандығы туралы қысқа нұсқа айтып кетсеңіз, жалпы бұл қандай мамандық? Өзіңіз неше жылдан бері істеп келесіз? Мен бұл текстиль маманында 7 жылдан бері осы өндірісте істеп жатырмын. Бұл өте қажетті маман деп есептеймін, өйткені өзіміздің оңтүстік өнерімізден шығатын мақтадан біз жіппенен өзімізге керек мата тоқып шығарамыз. Өзімізде оңтүстік өнерінен шыққан мақтадан біз керекті номерлі жіп шығарамыз. Оның сапасы өте жоғары. Потом біз өткені біздің пайдаланып атқан оборудование шетелден келген өте жоғары сапалы жіп шығарады. Ол жіптің 80% өзіміздің өндіріс тоқыма цехына жіберіледі. Қалған 20% шетелге сатылады. Қазақстанда мақта өсімдігі тек оңтүстік Қазақстан облысында өсіріледі. Өйткені тек осы жерде ғана мақта өсімдігін өсіруге арналған климаттық жағдайлар бар. Мол күн сәулесі, құнарлы суғарылатын топырақ, сонымен қатар суармалы су мен еңбек ресурстары. Мақта өндірісінің өнімділігі кейбір басқа дақылдарға қарағанда жоғарырақ екендігін айта кету керек. Айым, мен қазір тасмалдаушы түту цехында тұрмын. Яғни түтілген мақта мына тарақта, арнайы тарақта таратылып, қаралып, мынандай кейіпке енеді. Мұндағы таралған мақта енді былайша таспаланады. Мінекей, алғашқы таспалауға кетті. Мына лента түріндегі мақта жалпы таспалау екі кезең тұрады. Мұнда алғашқы таспалау, ар жағында екінші таспалау жүреді. Түсінікті, Махамбет. Ал мен болсам, осы жеңіл өнеркәсіп саласына мамандарды қалай бейімдейді, соны зерттемекпін. Алматы технологиялық университетіндегі текстиль өндірісінің технологиясы кафедрасы 1987 жылы Жамбыл жеңіл және тамақ өнеркәсібі технологиялық институтының жалпы техникалық факультетінің негізінде құрылған. Кафедраның негізін қалаушылар тоқыма және жеңіл өнеркәсіп технологиясы мен жабдықтары бағытында жұмыс атқарған белгілі мамандар мен ғалымдар. Аталмыш кафедра оқу үрдісі мен ғылыми зерттеу жұмыстарын жасау үшін қажетті материалды техникалық базамен қамтамасыз етілген. Болашақ маман әзірлейтін ұстаздар қауымымен тілдесейік. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба. Осы текстиль өндірісі кафедрасында қанша мамандық бар?
Және осы оқу ордасын тамамдаған студент қандай бағыттарда жұмыс істей алады? Біздің текстиль өндірісінің технологиясы кафедрасында біз текстиль бұйымдарының технологиясы мен жобалануы бойынша мамандар дайындаймыз. Ол үш бағытта дайындалады. Иіру өндірісінің технологиясы бірінші бағыты, екінші бағытта бұл трикотаж өндірісінің технологиясы, және үшінші бағыты бұл өңдеу өндірісінің технологиясы бойынша. Осы біздің аталған мамандық бойынша біз бітірушілер осы Қазақстандағы ірі өнеркәсіптерде жалпы, және де жаңағы кіші өндірістерде, және де бұл жаңағы тігін өнеркәсібінде, трикотаж өнеркәсібінде жұмыс жасай алады. Бұны атап айтсақ, жердегі текстиль кластері бойынша оңтүстік Қазақстан жердегі экономикалық аймағында, сол жердегі меланж өнеркәсібі бізде, студенттер бізде тәжірибе алады. Бакалавриат білімін тамамдаған студенттер ары қарай магистратурада өздерінің білімдерін жетілдіруге болады. Сол бойынша жетілдіріп жатырды осы мамандық бойынша. Және де біздің кафедраны оқып бітіргендердің үш маманы біздегі кандидаттық диссертация қорғап, осы өзіміздің кафедрада жұмыс жасап жатыр сол мамандық бойынша. Білім ордасындағы оқу әдістемелік жұмыстары келесі бағыттарда жүргізіледі. Пән оқу әдістемеліктер және электрондық әдістемеліктер жасау. Сондай-ақ жаңа элективті курстар жасау. Мемлекеттік жалпы мамандық беру стандарттарын жасауға қатысу және тағы да басқа. Жалпы оқыту жүйесі негізінен тәжірибелік білімге негізделген. Біздің кафедра магистратура, докторантура дәрежесінде текстиль өндірістің технологиясы бағытында мамандар даярлайды. Біздің болашақ мамандар өздерін сан түрлі конкурстарға қатысуы арқылы сынап, өндірістік тәжірибе арқылы шыңдайды. Ал зертханамыздағы соңғы үлгідегі жабдықтар студенттеріміздің тоқыл технологиясын тез меңгеруіне көмектеседі. Республиканского значения, международного значения. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, мен текстиль өндірісінің технологиясы кафедрасының зертханасында тұрмын. Бұл зертхана өңдеу құрал жабдықтары және текстиль материалдарын сапасын бағалайтын құралдармен, пассап жазық тоқу машинасымен, жапондық фирманың Toyota және Silver машиналарымен жабдықталған. Кафедрада 6 зертхана жұмыс істейді. Текстильді және тігін материал тану, трикотаж бұйымдарын жобалау, текстиль материалдарын химиялық технологиясы, трикотаж өндірісінің технологиясы, текстиль материалдарын механикалық технологиясы, еңбекті қорғау. Жыл сайын кафедраның ғылыми жұмыстары нәтижелері бойынша текстиль материалдарының технологиясы және жеңіл өнеркәсіп тоқыма тауарларының қауіпсіздігі мәселесі жөнінде ғылыми тәжірибелік конференцияларда баяндама жасалады. Тоқыма өндірісінің оқыту жүйесіне көз жүгірттік. Ал студенттері не дер екен? Сәлем, қыздар. Сәлем. Сәлем. Есімдерің кім болады? Салтанат Нұргүл. Нешінші курста оқисыңдар? Төртінші курс. Салтанат, тоқыма өндірісінің таңдауына осы мамандықты не себеп болды? Бұл мамандықты таңдауым себебі бала кезінен бастап тоқымашылық өндіріске қызығушылығым зор болған. Сонымен қатар анам осы мамандыққа түсуімді қалады. Бұл мамандықта үш мамандықты бірден меңгере аламыз. Ол яғни иіру өндірісі, трикотаж өндірісі және соңғы өңдеу. Нұргүл, ал сенше осы мамандық сені несімен қызықтырды? Бұл мамандық жаңа айтып кеткенде үш бағытта оқимыз дедік. Және сол үш бағыттың ішінде соңғы өңдеу жағы маған өте қатты қызық болды. Яғни ол несімен қызық деп айтатын болсаңыз, яғни ол матаны өңдеу, оны бояу жағы қатты қызықтырды. Осы төртінші курсқа дейін оқып келдік. Және осы біз жаңағы осы мамандықты оқыған кезде біз зертханалық тәжірибелік жүзінде сабақтарды өтеміз. Сол кезде зертханалық жүзінде сабақты өткен кезде арнаулы және де кабинеттерде өтеміз осы зертханалық. Және сол кезде біз барлық жаңағы маталардың түрін, олардың жаңағы көптеген құрылымын жаңағы зерттейміз сол кезде. Халықаралық байланыстар аясында кафедра Косыгин атындағы Мәскеу мемлекеттік текстиль университетінің, Ресейдің тоқыма және жеңіл өнеркәсіп институтының, Ташкент тоқыма және жеңіл өнеркәсіп институтының жақын кафедраларымен тығыз қарым-қатынаста. Кафедра акционерлік қоғам Меланж, текстильді компания Текстилайн, Алтекс трикотаж компаниясы мен студенттердің практикасын өткізу және оқу үрдісіне жоғары білікті өндірістік мамандармен бірлесіп жұмыс жасау мақсатында тығыз байланыс орнатқан. Махамбет, нәсібін тоқымашылық кәсіптен табуды көздеген жастардың жағдайы міне осындай. Алға неке өзінің жаңалықтарымен бөлісе отыр.
Айым, мотодолға арналған материалды алу үшін мынадай 650 жіпті былайша желілеп алу керек. Тек содан кейін ғана крахмал қосылған арнайы қоймалжың желі арқылы ол жіптер былайша қатайтылап. Нәтижесінде 7000 жіп топтастырылған негізгі жіпті аламыз. Мата тоқуға кететін материал негізі осы. Қазіргі таңда текстиль саласының жағдайы қолдағы бар потенциалға сәйкес емес. Еліміздің ішкі өнімділігінің жалпы көлеміндегі текстиль және тігін өндірісінің салыстырмалы салмағы тек 0,14% ғана құраса, өнеркәсіп өндірісінің көлемі 1,13% құрап отыр. Аталмыш компания болса, осы саланы біршама жандандыруда. Себебі бұл жерде өндірілген өнімдер Италияға, Германияға, Чехияға, Литваға, сондай-ақ Ресей мен Украинаға жөнелтіледі. Бүгінгі таңда тоқыма фабрикасында 110 станок қондырылған. Айна 1,5 миллион астам шаршы метр мата шығарамыз. 150 адам жұмыс істейді. Шығарылатқан маталарымыз бөз, шыт, атлас. Химиялық талшықтардың кен қолдануына байланысты талшықтар мен жіптердің әрқалай отыруына негізделген өңдеудің бірнеше процестері бар. Соңғы жылдары өңдеу өндірісінде пайдаланатын крахмал, ұн сынды тамақ өнімдерін химиялық заттармен алмастыру жүріп жатыр. Жоғары өнімді толассыз жүйелер орнатылуда. Мәселен, маталарды бұраулау күйінде ағартатын толассыз жүйелер, бояйтын бес аспап жүйелер, жазылып жайылған маталарды үздіксіз ағартып отыратын агрегаттар, қыртыстанбайтын, отырғызбайтын өңдеу жүйелері және тағы басқа. Біздің өндіріп атқан жіптің бәрі цепочка риттері дейміз. Өйткені ол Швейцариядан жинастырылған жабдық құралдары. Ол жерде барлығы, егер де санасақ, бізде басынан жіпті матаны түтетін жіп машина бар, одан кейін машинан тарайды, жіп мақтаны тарайтын машина бар, одан кейін сол мақтадан жіп иіретін машина бар. Барлығы бізде 12 приодельный машина бар, 5 ленточный, 8 чосельный машина. Бізде бұл өндірісте жіп иіру өндірісінде 73 адам жұмыс істейді. Бізде айына 550 тонна шығарады. Бұл жіптің бәрі мата тоқуға арналған. Өйткені біздің бұл басынан есептелген проект бойынша бұл біздің өндіріс жіп иіріп 80% өзіміздің тоқыма цехімізге арнаймыз. Өйткені біз ояқтың жібінің бәрі, олардың пайдаланып атқан жібінің бәрі біздің өндірістен шыққан. Қазақстанда мемлекеттің қолдауымен көптеген жеңіл өнеркәсіп саласындағы кәсіпорындар жұмыстарын жаңғыртты. Еліміздің ұзақ мерзімдік мамандандырылған экономикасын анықтайтын қазақстандық кластерлер жүйесінің дамуы міндетті түрде тоқыма және жеңіл өнеркәсіптерінің дамуына әсер етеді. Ал жеңіл және тоқыма өнеркәсібі біздің еліміздегі шаруашылықтың және әлеуметтік кешеннің үлкен бөлігін құрайды. Қарқынды дамыған тоқыма өндірісіне көз жеткізген сияқтымыз. Айым, ендеше мен Алматыға оралам. Күтіп алатын шығарсың. Әрине, Махамбет, мен сені әуежайда қарсы аламын. Тек базарлыға келуді маған ұмытпа. Махамбет! Иә, келуіңмен шаршаған боларсың. Махамбет, иә, шаршадым, бірақ бұл сапарым маған жақсы әсер қалдырды. Махамбет, келесі жолы тағы сапарға тансаң, мені жоспардан сызып тастауды ғой. Келістік, бірақ осы сапарымда бір байқағаным, біздің еліміздің тоқыма өнеркәсібі жақсы білікті мамандарға тапшы екен. Әлбетте, мықты маман қай салада болмасын қажеттілік тудырады. Өйткені жақсы маман қашанда тапшы маман.